Ақтөбеде жасөспірімдер қылмысы 23% азайған, алайда арқаны кеңге салуға болмайды дейді инспекторлар. Жыл басынан бері 48 қылмыс тіркеліп, 88 жасөспірім әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Көбі колледж студенттер болса, 28-і мектеп оқушысы. Әкімшілік құқық бұзған жасөспірімдер әлі де азаймай отыр. 5 айда 1500 жасөспірім әкімшілік жауапқа тартылған. Полиция әсіресе жазғы маусымда бақылауды күшейтпек. Аптасына 4 рет арнайы рейдке шығып, мезгілсіз уақытта сауат жүрген балаларды тәртіпке шақырады. Бұдан бір жыл бұрын ішкі істер департаментінің оқу орталығында ашылған кадет мектебінің де көп көмегі тие бастады. Бұл жерде тәртібі нашар 40 бала жаз бойы тәрбие алады. Бүркіт патриоттық клубы ұйымдастырған далалық лагерьде демалып, жеңіл еңбекпен қамтылады. Ең бастысы тентектерге заң мен құқық туралы дәрістер оқылып, болашақта полиция мамандығын таңдауына ықпал етеді. Алдағы уақытта кадет мектебі оқушыларының санын көбейтіп, жергілікті билікпен бірлескен жоба жасау көзделіп отыр. Ол рейдтерді мектеп мұғалімдері, инспекторлар жаппай жұмыс істейді. Жазғы кезде немен айналысуын жаңа біздер бағдарлап қадағалаймыз. Олардың ішінде кадет оқу орнына барғандар бар. Жұмысқа қабылдау және олардың жаңағы құқықтарының бұзылмауына байланысты іс-шаралар жүргізіп жатырмыз.